Ертеде бір кедей тау беткейінен отын шауып, кептіріп, жақын жердегі қалаға апарып сатып, отбасын асырап жүреді. Қалаға барар жолында үлкен өзен бар екен. Өткел өте алыс орналасқандықтан шаруаның көп уақыты жолға кетеді. Ал өзенді кесіп өтуге мүмкіндігі жоқ болғандықтан бір ғалымға келіп, «Маған Алланың разылығы үшін мына судың үстімен өтетіндей бір дұға үйретіңізші, сонда мен көбірек отын сатып, отбасымның жағдайын жақсартар едім» деп өтініш жасайды. Данышпан дұға жазып беріп, дұға етудің амалын үйретеді. Шаруа амалдарын орындап, дұға етіп, Аллаға жалбарынып, тәуекел етіп, су бетімен қалқып жүре береді. Бір шама уақыт өткенде шаруасы алға басып, жағдайы жақсарып шыға келеді. Қайық алуға шамасы жетсе де, су бетімен жүріп, отынын баяғыша өзі таси береді. Бір күні әлгі ғұлама су бетімен жүре алатын шаруа жайлы естиді де, өз көзімен көру үшін өзен жағасына келеді. Екеуі бір-бірін таниды. Шаруа тағзым етіп амандасып, алғыс айтады. Ғұлама, «Су бетімен жүретін дәрежеге қалай жеттің?» деп сұрайды. «Өзіңіз үйреткен дұғамен жеттім, дұғаны әлі де оқып келемін, амалдарын да ұмытпадым. Әр күні кешкісін Алланың берген ризығына шүкіршілік етумен қатар дұғамнан сіздің де атыңызды тастамаймын» деп жауап береді. Сонда ғұлама өзінің ұстазына барып, болған жайды баяндап, түсіндіріп беруін сұранады. Ұстаз, «Алла дұға етудің 5 тағаны болса, шаруа соны толықтай игерген екен. Ол қандай 5 таған? Біріншісі ниет, екіншісі сенім, үшіншісі дұға ету, төртіншісі тәуекел, бесіншісі әрекет. Өзіне міндеттелген парызды өтеу мақсатында, яғни отбасын асырау жолында сізге келіп дұға үйреніп, жаратушымызға жалбарынып, амал жасап, тәуекелге бел буып, бір Алланың атымен суға түскен мұсылманның дұғасы қабыл болған екен» депті ұстазы.